Бір қошемет. Оның қарсыласы алтын бұрышта біздің қандасымыз Махмуд Сабырхан. Рингтегі рефери. Секунданттар рингті босатсын. Рингтегі рефери. Кездесуді бастайық. Boys, head up, not holding, not low blow, listen my command. Shake hands and good luck. Сәттілік. Махмуд Сабырхан, Роландо Перес Мартинес. Бостандық аралының өкілі. Ау баста Освальдо Диас болып еді қарсыласы, бірақ... Жақын арада қарсыласы ауысып кеткен екен. Освальдо Диасты кубалық боксшы. Алғашқы раунд екеуде оңақай. Енді Куба дегенде барлығымызды түсініп отырмыз. Осал боксшы жоқ ол жақта. Да, это точно. Ішкі бәсекелес өте жоғары мемлекеттердің бірі. Сондықтан Джас Перес бізге бүгін әлем чемпионына қарсы не көрсетеді. Бұл 57 келі салмақ дәрежесіндегі жекпе-жек. Джепті қолдануда әзірше Перес. Сабырхан өте жина. Бұл жекпе-жекте 6 раундқа жоспарланған. Әзірше қорғанысқа келіп тиіп жатқан соққылар. Отличная комбинация от Переса. Тағыда міне қарымта шабуылға дейін қойып отыр, бірақ Перес шыны керек қашықтықты жақсы сақтай алуда қазір. Еще одна комбинация от представителя Кубы. Ал Пересті қара солақай болып шыға келді қазір бір мезетте. Махмудта міне пропустил здесь немного в размене. Е, қарсыласының артынан Сабырхан Махмуд. Бір соққыны. Отличная работа. По этажам сейчас Булат. Бойцы из Казахстана. Қазір соққы. Тіпті. И по всей видимости потрясен. Е. Роландо Мартинес. Міне, қарсыласының аяғын сыртына қалай шығып кетті бірден. Слишком, кажется, голову вперед вытягивает Роландо Мартинес. Не деген тамаша бокс, я. Екеуінің де орындауында. Әсіресе аяқ пен қимылдарды айтсаңшы. Тамаша. Роландо әптәуір қорғанып отыр. Бұлай тұрып қалуға болмайды енді. Махмуд оңдыртпайды бұл жерде. Өте салқынған да. Роландо шынмен де мықты боксшы екен қазір. Алғашқы раундтағы дәлелдеп тасты. Оу, пропустил здесь. Справа. Болмайды. Бір орында тұрып қалды өзі шабуылынан кейін. Ал бұндайды Сабырхан кешірмей. Звучит и так же неплохо, но все равно пропускает еще много. Роландо Мартинес в разминах не успевает разорвать дистанцию. Сам уже, на самом деле, идет канатом. Зажимает сол канатом. Енді шабуыл үстінде болғанына Сабырханға беруге болатын шығар басымдылықты бұл раундта. Махмуд Сабырхан, назарларыңызда 21 жылғы әлем чемпионатының ақ қысымына дейін жеткен 23 жылғы әлем чемпионатының жеңімпазы. Келе жатқан олимпиададағы медальға үміткерлердің бірі әрине. Олимпиадаға қатысу үшін тіпті салмағын да ауыстырып үлгерді. Қазір 57 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетіп жүрген боксшы жуырда ғана Қазақстан спартакиадасында дәл осы Билайн аренада топ жарған жігіттердің бірі. Ұлттық құрамада нөмір бірінші спортшы екен тағы бір мәрте көрсетіп отыр. Ал назарымызға ұлттық құраманың боксшылары да түсіп отыр.
бұл турнирде өнер көрсетпейтін ұлттық құрама боксшылары. Абрахамдан бөлек Теміржанов бар, бұл турнирде Шымбергенов бар. Кейін сөзімізді жалғастыратын боламыз. Махмұт бірден шабуылға көшті. Да, начал второй раунд активного прессинга. Бір мерзімнен бұрын жеңіске жетуді көздеп жүрген сияқты көрінеді. Сабырхан нацелен, по всей видимости, на нокаут. Обратите внимание, что в каждый удар вкладывается. И все больше прессингует. Отстреливается пока что Роландо Мартинес. Снимши Мартинес Солахай был у Грега. Раунд, бірінші раунд-та. Оңақай болу бастап еді, қазір міне бір жарым раунд бой, енді солақай болып жүр. Қазір өзінің бір үйреншікті тұрсына бір келе бастаған сияқты. Возможно, пытается запутать своего оппонента. Либо же все-таки действительно является левшой. Енді Сабырхан бірде оң аяқ, бірде сол аяқты алға шығарып тұра берек. Міне, сөзімді дәлелдеп отыр, сол аяқты алға шығарды. Размен. Тамаша, қазір денеден бірден соққыны басқа аударып жіберді. Міне, осылай анда-санда Сабырханға босаңсуға болмайтынын көрсетіп отыр кубалық жігіт. Тағдырыстыра бастады қарсылас. Бірақ бір орында ұстап қала алмай жатыр. Сабырхан қарсыласын ығыстырғанмен қарсыласын бір жерде ұстап қалып соққы жаудыра алмай. Міне, справа здесь было попадание правым кроссом. Және бұл жерде бір қулық болды. Махмұт қарсыласының алдыңғы аяғын басып қалды бұл жерде қашып кетпеу үшін. Бұл да бір шеберліктің көрсеткіші ғой. Тамаша. Әдейі жасалды ма әлде жоқ па, бұны білмейміз, бірақ аяқты басып қалғанын көрдік. Бұны да боксшылар жиі қолданады. Тамаша. Міне, тағы да джеб көздеген жерге жетіп отыр. Міне, тағы да Роландоның дәл тиген соққысы, бірақ бірден Махмұт есе қайтарып отыр. Керемет. Міне, тағы да қорғансыздың және Куба жігіті қазір жақын қашықтықта соққы алмасқысы келетін сияқты. Алла, көрдің бе, Махмұт қазір санмен алды. Соққы қазір қабат дегенде. На мой взгляд, это был стоячий нокаут. Жекпе-жек аяқты алды. Екеуі де тіпті шабуылға беріліп кеткен. Оған қоса қазір Билайн аренаның шуы бар. Гонгтың дұрыс естілмей қалды. Но здесь было очень четкое попадание справа. Покажет ли нам его в повторах, интересно. Иә, бұндай сәттерді бір қарап шығу жақсы болар еді әрине. Үшінші раунд. Жекпе-жектің қақ ортасына да келіп қалдық. Роландо Мартинес қазір джебтерді қолдануда. Махмұт үйреншікті мәнерге бастыған. Қасқыстырасы тамаша. Міне, дәл тиген соққы бар. Роландо да қазір белсенділікті біраз көтеруге тырысады әрине. Здесь комбинация была отличная. Бірақ қолғапқа тиген соққы. Роландо Мартинеса. Басқа тисе оңбас еді әрине, бірақ қорғансы жақсы. Здесь тоже оно огрызается. Мартинес. Тамаша, міне, тағы да слева соққын тигізе алды. Заряжается в удары.
Брак жаңағы дегіз олған соққылардан кейін бір ашулана бастаған сияқты оқып көріне. Сабырхан, қай болғанды несе қайтару батырсы. Оландо көп соққы жасамай Сабырханға қараған. Да, Оландо вот такой вот берет не объемом ударов, а вот больше-то ножом пытается один удар выбросить, но вложиться в каждый вот удар. Алғашқы екі раундта көрдік қой, Сабыржан өте көп соққы жасады. Олардың басым көпшілігі жеңіл-желпі болып көрінгенмен, бұл бір жасырын соққылар деген болатын шығар, міне қазір соны тағы бір мәрте көрсетіп отыр. Жеңіл-жеңіл соққыларды жасап, өз шабуылын жасыруға тырысады. Тамаша, жақсы қорғануда. Роландо. Міне тағы да. Қорғанысты ұмытпа дейді қазір. Жалпы әрең сайтта бокстың мамандары көп қазір. Да, сіз даже динаш кого слушать, скажи, да? Иә, біздің артымызда отырып та біраз кеңес беріп отырған азаматтар бар екен. Қорғанысқа кеп тиген соққылар бұл жерде. Роландо жалпы алғашқы раундта. Ну, но мы вот Роландо почему-то начинает работать, а потом перестает это делать. Не знаю, с чем это связано. Берет инициативу в свои руки, потом Сабырхан включается, и он такой, ладно, хорошо, я больше не буду. Не знаю, с чем это связано, почему Мартинес не дожимает дальше. Ну, и раз керемет соққы, оңғы мен жасаған, және бірден қарсыласының аяғын сыртына шықты. Шабуыл алаңынан дейікші шығып кетті. Бірден Роландоға қарымта шабуыл жасау мүмкіншілік берген жоқ. Что за просто легендарный хед мувмент, а? Тиді, тиді, Роландоның да соққысы. Сабырхан бірден қарымта шабуылдар көрсе. Сложно сказать, что это был односторонний раунд. Бұған дейін өткен үш раундтың біреуін толықты Махмудқа беруге болатын шығар, қалған екі раундта сәл ғана басымдылық болды деуге болады. Бірінші раундта енді шынымен Махмуд басым болды. Енді әуесқой боксшылар үйренген үш раунд аяқталды. Қазір онсыз да осы үш раундтың ішінде біраз шаршай бастаған сияқты, екеуіне де қатысты айтылып отырған дүние. Сондықтан қалған үш раунд қалай өрбейді екен. Төртінші раунд. Төртінші раунд. Сабырхан бірден рингтің ортасын басып алды. Роландо жеттерден бастап жүн көрген екен. Роландоның қателігі бұл жерде Махмудқа көп кеңістік беріп қойып отыр шынымен. Бұлай жұдырықтасу Махмудқа әлдеқайда ыңғай. Ал өзі қысым көрсетсе, өзі Махмудты артқа қадам жасауға мәжбүрлесе, онда қалай болады? Оу! Тамаша, міне, иә, оңғылмен тиді соқ. Бұйылы попадание здесь. Пытается снова повторить этот успех, но здесь немного пропустил в клинче. Еще одна комбинация. Но я уверен, что дальше Мартинеса не хватит, как обычно, начало раунда. Активно начинает, затем инициативу отдает в руки Сабырхана Махмуда. Зажимает канатом ринга. Комбинация от Сабырхана. Ну, темп поединка, конечно же, снизился после прошедших трех раундов. Еще один размен было здесь. Точно выброшен боковой удар в голову.
минута остается до окончания четвертого раунда. О, там аж. Был жерде. Болсаң сықпал, да. Роландо төреші жекпе-жек барысын араласады ма деп еді, бірақ бокстың басты қағидаларын ұстануды ұмытып кетті бұл жерде. Басты қағидаларын бірін ұстануды ұмытып кетті. Роландо жекпе-жектің кез келген сәтінде өзінді қорға. Бірақ бұл жерде Роландо төрешіге бір сеніп қалған сияқты. Попадает снизу правым бергодом. Махмуд Сабырха. И по всей видимости включился. Отличная комбинация. Тиде, бұл жерде. Оу! Мерзімнен бұрын аяқталуы мүмкін жекпе-жек. 20 секунд остается. Удастся ли удосрочить? Нет, вряд ли здесь. Бірақ қарқынды көтерді қазір. Да, но я думаю, что это начало конца для Роланда Мартинеса. Наращивать темп необходимо в поздних раундах, вот в пятом и в шестом. Жалпы бүгін мерзімнен бұрын аяқталатын жекпе-жектердің саны көп болмайтын да шығар. Қай жекпе-жекті алып қарасаңыздар да бәсекелестік өте жоғары. Бұл жағынан енді матчмейкинг керемет жұмыс атқарып шыққан, шынымен де бір-біріне лайықты. Қарсыластар. Мейірім Нұрсұлтанов назарларыңызда, дәл осы бокс кешінің қонағы. Бір айдан бері WBC тұжырымдамасының орта салмақтағы нөмір бірінші спортшысы, ресми рейтингінде чемпиондық белбеуге үміткер, чемпиондық жекпе-жекке үміткер. Кезінде ұлттық құрама сапында, Астана Арландары сапында өнер көрсеткен боксшы. Ал біз рингке қайтып ораламыз. Тамаша. Роландоның сол бір үйреншікті мәнерде бастап отырғанын көріп отырмыз. Әр раунд осында бір джептерден бастайды. Пәрес. Тамаша. Сабырханның бірнеше соқысы. Күтіп отыр әрине бұл жерде қарымта шабуылдарға ден қойған Роландо. Соқысы ауыр екенін түсініп отырмыз. Тамаш, міне тағы да. Жап жақсы қорғанып шыға алды. Блоктың ар жағына тығылып қалғанын көргенде Махмуд соққы жасамай тұрып алады. Тамаша. Пропускает много, кстати, Мартинес. С самого начала раунда. Да, причем вот Тыгенджирин сал кюзерик. Махмуд очень часто его пропускает, не видит по всей видимости этот удар. Как-то снизу поднимает правый хук передней рукой. Я алдынғол төмен, бұндай соққын байқап қалу қиын. Алдынғол төмен тұрғаннан кейін. Тамаша, міне тағы да ысыра бастады. Өте жақсы. Екінші раундта Махмуд мерзімнен бұрын жеңіске жетуді көздеп жүр деген болатынбыз, бірақ қазір уақыт өткен сайын көріп отырмыз. Соққыларын ауыр емес екендігін, көбінесе ауыр соққы жасаудың орнына көп соққы жасауды, иә? Бірнеше соққы жасауды таңдап отыр. Бұл жерде санға көп көңіл бөлген. Екеуі де бір орында тұрып қалды. Комбинация. Да, сухие удары, пропущенные по корпусу, дают о себе знать в пятом раунде. Блин, тіпті бір спаррингте жүрген сияқты қазір екеуі. Алма кезек бір-біріне соққы жасап қояды. Қорғансына жанына тұрып алды. Роландоның сәті шабуылы. Соққы дәл тиіп отыр. Соңғы секундта. Енді шынымен де екеуі де бұндай форматтағы жекпе-жектерге үйренбеген байқап отырмын. Өте қиын әрине. Махмұттың стилі де көп энергияны қажет ететін.
ерекшелігі бар екенін де ұмытпаңыздар. Тамаша, раунд аяқталды. Соңғырау. Енді өнерген үнемдеудің қажет жоқ. Енді барын салуға болады. Шаршаланың ортасында бұны Роландо да түсініп отыр. Әрине қазір жеңісті жұлып алуға тырысатын болады соңғы раундта. Не сол алдың қолмен соққыға ден қойып отыр тағы да Мартинес. Қорғасына кеткен соққылар. Кида, Роландо Нурндаун, да, сок. Здесь главное вот Махмуду не наткнуться на какой-то встречный удар в попытке, знаешь, снести своего оппонента, слишком уж задрав голову назад. И вот особенно передней рукой очень здорово работает Роландо Мартинес. Мы это видели в прошедших раундах. Но ошибка Мартинеса в том, что после этого удара он дальше не продолжает свою атаку. Энди Булжерде Махмуттың еңбегі шығар ең алдымен. Аяқты жылдам қимылдай. Бірден. Да, сразу же. Вот обратите внимание, как работает. Пробил, разорвал, снова вошел, снова пробил. Выбросил свою комбинацию. И что же у нас? Борьба. Вольная. Публика недовольная у нас. Потому что у нас это бокс. Шахынға шықтық тағда, соқ қалмасу, Сабырхан соқсы тейді. Бірақ Роландо да бірден есе қайтар болды. Мастер-класс, просто мастер-класс сейчас. Показывают там. Тағда. Дәл деген соққы. Работа в ближнем бою и сразу же разорвал, вышел. Да, опасен в любом случае. Мартинес до последних секунд поединка. Нельзя расслабляться. Летар. Қарымта шабуылдар. Махмуттың орындауында. Ал Мартинес тіпті қолдан жоғары көтеріп алып. Алғым туды. Міне, что это было вообще? Тамаша. Ну какой жесткий, конечно же, спортсмен Мартинес. Сколько ударов пропустил, а? Тогда дейді міне. Удастся ли оформить нокдаун в этом раунде? Это Мартинес... Упайсан мен женіске жете алмайтын түсінгенен кейін қазір тәуекелге бел буып отыр бұл жерде. Куба жаттықтырушылары да алға итермеледі. Да, обратите внимание, как секунданты Роландо Мартинеса в лице тренера, по всей видимости, эмоцияға беріліп, пытаются заставить своего подопечного идти вперед и все-таки добыть досрочную победу, но маловероятно, конечно же, что Махмуд Сабырхан алтыншы раундта позволит это сделать. Махмуд Сабырхан толықтай ашылды деуге болатын шығар. Төрешілердің шешімін күтеміз. Осымен екінші жекпе-жек жоспарланған алты раундта жалғасты. Бұдан кейін біз капитан Асланбек Шымбергеновтің өнерін тамашалайтын боламыз. Қалай жақсы ма бәрі? Қаршамады ма? Молодец.
Сонмен, Умет ханымдар мен мырзалар, төрешілер шешім қабылдады. Бірнеше сәттерден кейін осы кездесудің жеңімпазын анықтайтын боламыз. Алда әлі тағы 6 кездесу бар. Қызықтың бәрі алда. Сонымен кубалық біздің боксшымыз дайындалып шаршаланың ортасына шықсын. Қымбат ханымдар мен мырзалар, сонымен төрешілердің шешімімен бұл кездесуде 3-0 есебімен жеңіске жеткен алтын бұрыштағы боксшы Махмуд Сабырхан Қазақстан. Иә, Махмуд Сабырхан 0 есебімен жеңіске жетіп отыр. Есеп 2-0. Есеп еселенді. Біздің кубалық боксшыға да бір қошемет көрсетіп қояйын. Роландо Мартинес Переске мың да рахмет. Жарыс жеңімпазы Махмуд Сабырхан.